Шымкент қаласынан тұрмыстық қалдықтарды өңдейтін зауыт салуға бірнеше шетелдік компания қызығушылық танытып отыр. Жаңадан жасақталған үкіметке президент жүктелген мәселелердің бірі осы еді. Қытай және Түркия елінің инвесторлары қоқысты өртеу кәсіпорнын салуды ұсынған болса, германиялықтар полигон салу үшін заманауи құрылыс материалдарын жеткізіп бермек. Мұнан бөлек Испания, Корея елдерінің инвесторлары да бұл іске қызығушылық танытқан. Тұрмыстық қалдықтарды өңдейтін зауыт салу үшін қаланың іргесіндегі Ақтас елді мекенінен 30 гектар жер бөлінген. Былтыр бұл аумаққа 240 мың тонна қоқыс төгілген болса, соның үштен бірі сұрыптауға жіберілді. Оларға қажетті қоқыстың көлемін, олар морфологиялық құрамын, барлық информацияны алып отыр. Қазіргі таңда министрлікпен, Шымкент қаласы әкімдігімен бірлесіп, осы ұсыныстарды біз талқылап отырмыз.